Қазақстандық теннисші Юлия Путинцева Швециядағы турнирдің финалына шыға алмады. Жарыстың екінші ракеткасы болып тіркелген жерлесіміз жартылай финалда дүниежүзілік рейтингте 94-ші орында тұрған сербиялық Ольга Даниловичпен кездесті. Бірінші партияда 6-4 есебімен Сербия өкілі басым түсті, екіншісінде Юлия 6-0 есебімен кеткен есені қайтарды. Алайда шешуші сәтте қазақстандық спортшының қарсыласы өзінің мықты екенін дәлелдеді.